бизнес нысандарындағы жарнамалық баннерлер қаланың келбетін бұзып қана қоймай, тұтастай алғанда абаттандырудың басты түйткілдеріне айналып отыр. Осындай өзекті мәселелерді шешу үшін облыс орталығында бақылау топтары құрылды. Олардың міндеті тазалық мәселесіне ден қойып, абаттандыру ережелеріне қайшы барлық кемшілікті анықтау және жою. Бүгінгі күні қаламыздың барлық аудандарында мобильді бақылау топтары құрылды. Олардың құрамында қоғам мүшелері, еріктілер, әкімдік бөлімдерінің мамандары, сондай қалалық мәслихат депутаттары бар. Бүгін аталмыш топ Зачаганск кентіндегі мониторингтік бақылау жұмыстары барысында бір ай ішінде шешілуі қажет бірқатар заң бұзушылықтарды анықтады. Мәселен, жазира аялдамасының жанында сөйлесу пункті орналасқан, дүңгіршектің түрі адам шошырлық. Ескірген орынды қайта қалпына келтіру үшін әкімдік тарапынан тиісті адамдарға тапсырма берілді. Городе бываете же в центре? Сіз қала орталығына барып тұрасыз ғой. Егер осындай дүңгіршектерді көрсеңіз, олар жөнделген, келбеті әдемі, барлығы бірдей түсті, жаңа заманға сай безендірілген. Бұл мәселеге өте мұқият қарау керек, орнына басқа мекеме салу керек, немесе осы дүңгіршекті қалпына келтіру керек. Қазіргі оның келбеті мүлдем ұнамсыз. Ну, во-первых, алдымен дүңгіршектің бұл жерде орналасуының заңдылығын қарастыратын боламыз. Екіншіден, сәулет және абаттандыру ережелеріне сәйкес, бұл ескі дүңгіршекті жаңартылған қалыпқа келтіру керек. Яғни ол таза, әдемі және заманауи болуы керек. Заңға сәйкес, әр кәсіпорын өз ғимаратының жанында қоқыс жәшігін орнатуға міндетті. Алайда қазір бәрі бірде бұл ережелерді ұстана бермейді. Кәсіпкерлер дәріханалар мен кішігірім дүкендерде орналасқан арнайы қоқыс жәшіктері қала тұрғындарының қоқыс дорбаларына толы екендігіне наразы. Тиістікен білеміз, дегенмен де жаңадай мусор сатып кетеді. Халық дейді түсінбейді айтқанға. Да жаңа мына жақтан шығып парикмахерский бір күні кәдімгі бүкіл шашты келіп салып кеткен. А ондайға мен не істей аламын? Кімнің артынан індет қуып жүремін? Сондай-ақ мониторинг тобының құрамында өз аумағындағы заң бұзушылықтарды анықтайтын әртүрлі бөлімдердің мамандары бар. Зачаганск кентінде қауіпсіздік ережелерін сақтамай электр желілерін өзіне тартып алған бірқатар дүкендер анықталды. Бүгінгі күннің мынау мониторинг қорытындысы бойынша бүгінгі қарағандарымыз бір-екі замечанияларымыз бар мынау частный предпринимательдерге, бизнес объектілерге. Электроэнергетикасын тартқан кезде өздерінде проводтарда төмен орналасқан. Сондықтан оларды жоғары орналастыру керек, қауіпсіздік шарасы бойынша. Ол өте қауіпті, келе жатқан әрбір адам оны тиіп кетуі мүмкін. Бақылау тобы қаланы абаттандыру жағдайының бұзылуы бойынша тек кәсіпкерлерді анықтап қана қоймады. Зачаган кентінің көп тұрғыны үйлеріне іргелес жатқан аумақты тазарта бермейді. Тазалық жұмыстарына бей-жай қарайтын жандарға учаскелік инспекторлар тыйым салу ұйғарымын толтыратын болады. Қазіргі уақытта сол айтатын рекламаға байланысты көп, жарнамаға байланысты көп айтатын жаңа кемшіліктер бар. Соның бәрін реттеуге біздер осы тұрғындарға, жаңағы саудагерлерге, кәсіпкерлерге бәріне ескерту үлестіреміз. Сосын солардың бәрін бір ай мерзім ішінде жоюға уақыт береміз. Сосындай жұмысты ары қарай жалғастырамыз. Абаттандыру саласындағы маңызды мәселе жолдар мен жаяу жолдарды жөндеу болып табылады. Осы бағытта тиісті мекеме өкілдеріне нақты тапсырмалар берілді. Сіз біздің мердігеріміз болғандықтан бұл заң бұзушылықты реттеуіңіз қажет. Көліктерге аулаға кірген кезде қолайсыздық тудырмауы үшін. Айта кету керек, мониторинг тобы апта бойы жұмыс істеп, келесі айда анықталған кемшіліктердің түзетілуін қадағалайтын болады. Гүлсара Марат, Айбек Санғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.